Өткен демалыс күндері Павлодар облысындағы Жасыбай көлі жағасында жұлдызды Жасыбай ретро-фестиваль өтті. Бұл Баянауыл аумағындағы табиғаты көркем жер. Баянауылдың әр тасы сөйлейді дейді көнегөз қариялар. Жасыбайда болып, оның айнадай таза суына түскен адам көлді ешқашан ұмыта алмайды. Тіпті көлге қатысты аңыз да бар. Батырлар мен ғалымдар мекен атанған жерде Шәкен Айманов түсірген кинофильмдердегі әндер шырқалды. Қазақ эстрадасының жұлдыздары Алдар Госе, Тақиялы Періште, Наш милый доктор, Песня зовет кинофильмдерін әуендер орындады. Шәкен аға кіндік қаны тамған жер Баянауылға жыл сайын жаз мезгілінде келіп тұратын. Көптеген фильмдерін осы жерде түсірді. Белгілі кинорежиссердің домбырада шебер ойнап, қоңыр дауыспен ән салғаны барша қауымға белгілі. Сондықтан ұйымдастырушылар алғашқы фестивальді Шәкен Аймановтың құрметіне арнады. Бұдан былай жұлдызды Жасыбай ретро-фестивалін жыл сайын өткізіп, оны өнер адамдарының есімімен атап отыру ұйғарылды. Шәкен Аймановтың қай фильмін алсақ та өзі бір керемет дүние, оны бала кезден сүйіп қарайтынбыз, сондықтан да осы фильмдердің жүрегімізде алар орны ерекше деп ойлаймыз. Сондықтан да мен үшін осы Шәкен Айманов қазақ киносының жұлдызын шаққан Шәкен Аймановтың туған жеріне келудің өзі бір үлкен құрмет деп ойлаймын.